Обыста алғашқа жарты жылдықта 20 жемқорлық қылмысы тіркелген, басым бөлігі паралу мен бөтеннің мүлкін жымқыруға қатысты. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен кезекті брифингте Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Бас Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Нұрдәулет Сәмет мәлімдеді. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыс саны едәуір азайған. Егер былтырғы жарты жылдықта барлығы 108 жемқорлық дерегі тіркелсе, биылғы жылдың алғашқы 6 айында 30 жемқорлық факт анықталған. Алайда пара алу азаймай тұр. Барлық қылмыстың 66.7% пара алу дерегі құрайды. Департамент өндірісінде жемқорлық қылмысына қатысты барлығы 50 іс болған, 28-і сотқа жолданған. Сонымен қатар шағын және орта бизнес субъектілерін қорғауға ерекше көңіл бөлін. Ағымдағы жылы бизнеске лауазымды тұлғалардың заңсыз араласуының екі факт санықталды. Соның ішінде салық қызметі қызметкерлеріне қатысты бір қылмыстық іс сотта қаралуда. Екінші факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сондай-ақ департаменттің іс жүргізуінде ағымдағы жылы лауазымды тұлғаларға пара беру мен парақорлыққа делдал болу фактілері бойынша жеке тұлғаларға қатысты 30 қылмыс іс болғанын атап өткім келеді. Жемқорлық қылмыс жасаған үшін 30 тұлға жауапкершілікке тартылған. 5 лауазымды тұлға бас бостандығынан айырылса, 25 тұлғаға айыппұл салынған. Жемқорлыққа жол берген үшін айыпталғандардың қатарында облыстық денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы, облыстық полиция департаментінің Орал қалалық полиция басқармасының қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің экс-қызметкерлері бар. Құқық қорғау құрылымдарының қызметкерлері сыбайлас жемқорлық қылмыстарын жыл сайын жасайды. Мәселен, ағымдағы жылдың мамыр айында Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті патрульдік полиция батальонының аға инспекторы Пазилов 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазатайым оқиға орын алған деп болжанған қатысушының сақтандыру төлемін алу мақсатында Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 620 бабы бойынша әкімшілік іс жүргізу материалдарын бұрмалаған үшін 80 мың теңге сомасында паралған. Қазіргі уақытта қызметкеріне қатысты, сондай-ақ Батыс Қазақстан облыстық экономикалық тергеу департаментінің алаяқтық және пара беруге итермелеу фактілері бойынша Орал қалалық полиция басқармасының екі қызметкеріне қатысты қылмыстық істер қаралуда. Елімізде жемқорлықпен күресте жазада күшейтілді. Алайда тәжірибе көрсетіп отырғандай, сыбайлас жемқорлық фактілерімен тап болған жағдайда азаматтар көбіне көп сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке жүгінуді қажет деп санамайды. Нұрдәулет Сәмет облыс тұрғындарын қоғамдық кеселмен күресте тасада қалмай белсенділік танытуға шақырады. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.